никогда өмірінде шетелге шығып көрмеген адам ретінде мен 22 жылы міне алғашқы паспортын істеп көрсеткім келіп жатыр. 22 жылы 11 майда, қазір мен суретке түсіріп кейін экранға салып қоятын боламын. 11 майда просто барыппын да паспорт жасатқанмын ғой өзіме және отбасыма, 3 балама, жолдасыма және өзіме 5 паспорт жасатамын. Ол кезде госпошлина 21 мың ба, сондай ойлай беріңіздер, где-то 100 мың теңге беремін. И сол моментте мен әлі білмеймін, шетелге шығам ба, шықпайым ба, бірақ менде іштей сондай сезім болды. Я хочу за границу деген, мен Дубайға барым келеді деген сияқты өзімде іштей сезім болатын. Мен үлкен әлем көргім келеді, жел аралағым келеді. Сол Дубайды бір көрсем екен деген іштей менде арман болатын. Сол кезде не істедім? Рухани білімдер алып жүрген кездерім ғой. Сол кезде енді миым өзгеріп, санам өзгеріп, өзіме рұқсат беріп, жайлап ақшалар тауып 500 мың, 600 мың, миллионға дейін тауып жүрген кездерімде мен барам да осындай паспорт жасатамын. Бірақ мен білмеймін ол кезде барам ба, бармайым ба шетелге. И что вы думаете? Ровно 1 жылдан кейін мен отбасыммен алғашқы шетеліме шығамын ғой. 2023-тің июньнің 8-інде біз шетелге барып демалып келеміз. Я, нереальный нәрсе ғой. 1 жылдан кейін мен білмеймін барама, бармайма, бірақ біз 1 жылдан кейін отбасымызбен барып шетелге демалып келеміз. Ал мен мұны 1 жыл бұрын просто барып жасатқан екенмін. Не үшін жасаттым? Потому что мен миымды сендірдім, что ол өмір мен үшін арналған. Мен өзіме рұқсат беремін. Алдын ала әрекет жасап бастадым. Мен қазір ойланып қарасам, осы 4 жылда мен барлық жеткен жетістігімнің артында техника трехслойной манифестация жатыр екен. Қазір мен бұл салаларда өте қарқынды зерттеп жатырмын. И манифестация жасау арқылы мен барлық жетістіктеріме жеткен екенмін.